сәлеметсіздер ме балалар? Бүгін 5-ші сыныптағы жаратылыстану пәніндегі ғалам, жер, адам бөлімінің макроәлем және микроәлем тақырыбымен танысатын боламыз. Бүгінгі сабақтың оқу мақсаты макро және микроәлем нысандарын ажырата білу және мысалдар келтіру. Балалар, ендеше суретке қарап, нысандардың арасында қандай айырмашылықтары барын ажыратып жазып көрейік. Сізге берілген екі нысандағы суретке мұқият қараймыз. Бірінші нысандағы сурет ол бактерия. Ол көзге көрінбейді, ұсақ, кішкене бөлшектерден құралады. Ал екінші суреттегі нысан адам көзге көрінеді, ірі бөлшектерден құралған. Балалар, біздің әлем шексіз, оны үш үлкен топқа жіктеуге болады. Олар микроәлем, макроәлем және мегаәлем деп бөледі. Микроәлем материалдық әлемнің бір бөлігі, оған кішігірім нысандар, молекулалар, атомдар, қарапайым бөлшектер жатады. Олардың арнайы микроскоп құралынсыз көру қиын, себебі олардың көлемі өте кішкентай. Микроәлем біздің макроәлемнің негізі болып табылады. Сонымен қатар ғылымда микроәлем деп бөледі. Сонымен бізді қоршаған заттар, сондай ақ адамның денесі де бір тұтас емес. Олардың бәрі бөліктен немесе молекулалардан тұрады. Молекулалар өз кезегінде одан да кіші атомдарға бөлінеді. Атомдар тағы майда бөлшектерге бөлінеді. Олардың қарапайым бөлшектер деп атайды. Ал макроәлем бұл материалдық әлемнің бір бөлігі, оған молекулалардан үлкен, бірақ жұлдыз жүйесінен кіші нысандар жатады. Макроәлемнің негізгі нысаны адам. Макроәлемнің көлемі адамның мөлшерімен бірдей миллиметр, сантиметр және километр бірліктермен өлшенеді. Макроәлем бұл күнделікті өмірде әр адамды қоршап тұратын бүкіл әлем. Макроәлем мегаәлем мен микроәлемнің арасында болатын үлкен нысандардың әлемі болып табылады. Іс жүзінде макроәлемді макроденелер, адамдар, оның іс-әрекеті нәтижесінде алынған өнімдер, тірі организмдер, түрлі жағдайдағы заттар, макромолекулалар құрайды. Ал мегаәлем бұл топқа галактика, жұлдыздар, ғаламшарлар, яғни үлкен көлемдегі нысандар кіреді. Біздің әлеміміз сансыз көп жұлдыздар мен планеталардан және шаң тозаң мен газдардан тұрады. Аспандағы көптеген жұлдыздардың жиынтығы галактиканы құрайды. Біздің галактикамызды құс жолы деп атайды. Галактиканың құрамында миллиондаған жұлдыздар бар. Әрбір жұлдыздың күн сияқты өзіндік жүйесі бар. Жұлдызды аспаннан жұлдыздар шоғырын, жұлдыздар қауымдастығын, галактикалық тұмандықты, галактикаларды, сондай-ақ планеталарды, кіші планеталарды, құйрықты жұлдыздарды, жердің жасанды серіктерін тағы басқа бақылауға болады. Бұл нысандардың көпшілігін телескоппен бақыланады. Енді балалар, олай болса біз тапсырманы орындап көрейік. Нысандардың қандай әлемге жататынын анықтап сәйкес бағанға қойыңыз. Біздің екі бағана берген микроәлем, макроәлем нысандардың қайсы қай әлемге тең? Бірінші суреттегі нысан ол көзге көрінеді, сондықтан макроәлем. Екінші суреттегі нысан
жай көзбен көру қиын. Сондықтан микроәлем. Үшінші суреттегі нысан. Атом жай көзбен көру қиын. Сондықтан микроәлемге жатады. Төртінші суреттегі нысан. Асық жай көзбен көре аламыз. Біз оны макроәлемге жатқыза аламыз. Бесінші суреттегі нысан. Қара. Біз оны жай көзбен көре аламыз. Сондықтан оны біз макроәлемге жатқызамыз. Балалар, микроәлем нысандарын зерттеу үшін арнайы аспап микроскоп қолданылады. Микроскопты италиялық физик, астроном, математик Галилео Галилей жасаған. Оның құрылысы кәдімгі окуляр мен екі линзалы құрама қондырғыдан тұрады. Заманауи микроскоптар 1500-2000 есе дейін үлкейтіп көрсете алады. Микроәлем бактерияларын денсаулыққа әсерін тигізбей үйде өсіруге болады екен. Бәлкім сен сүт саңырауқұлағы, шай саңырауқұлағы, күріш саңырауқұлағы дегендерді естіген шығарсың. Арнайы бактерияларды сүт аштыуда, сыр аштыуда, спирт аштыуда қолданады екен. Балалар, бүгін мен сіздерге қызықты мәліметтермен бөлісейін. Адам аузындағы бактерия саны ғаламшардағы адам санынан да көп екен. Адам организмдегі бактериялардың жалпы салмағы 1,8 килограммнан астам. Балалар, олай болса, бүгінгі сабақты қорытындылап, төмендегі тұжырымды мұқият оқып, ия немесе жоқ жауаптарын белгілеңіз. Берілген тұжырымды оқиық. Макроәлем адам өлшемдермен салыстыруға болатын нысандардан тұрады. Ия, өткені көзге көрінетін нысандар. Микро сөзі кішкентай деген мағынаны білдіреді. Ия, өткені микро ұсақ деген сөзінде мағынасын білдіреді. Атом, молекула, қарапайым бөлшектер макроәлемге жатады. Жоқ, олар көзге көрінбейтін нысандар болғандықтан біз оны микроәлемге жатқызамыз. Адам, жануар, өсімдік, ғимарат, көлік, жиһаз микроәлемге жатады. Жоқ, бұлар көзге көрінетін нысан болғандықтан макроәлемге жатқызамыз. Ендеше, балалар, бүгінгі сабақты қорытындылайық. Мегаәлем мен микроәлемнен айырмашылығы макроәлемнің заңдарын аспасыз көзбен бақылауға болады. Микроәлем нысандары макроәлем нысандарын құрайды, ал макроәлем нысандары мегаәлемді құрайды.